Алматыда коронавирус жұқтырғандар саны 119-ға жетті. Қазір жұқпалы аурулар стационарларында 99 адам ем алып жатыр. Оның төртеуі бала дейді қалалық қоғамдық денсаулық сақтау басқарма басшысы Тлеухан Әбілдаев бүгінгі брифингте. 80 науқас өзін тәуір сезінеді, ал 13 ересек адамның жағдайы орташа. Тек 4 науқастың халі нашарлаған. 2 адам өкпені жасанда желдету құрылғысына қосылған. Тлеухан Әбілдаев брифингте медицина қызметкерлерінің айлығына қосылатын үстемақы жайында қозғады. Дәрігерлер уақыты жалақасын алып атыр. Қазіргі президенттің жарлығына байланысты, және соған байланысты мемлекеттік комиссияның қаттамасына, және денсаулық сақтау министрлігінің приказына байланысты біздің қаламызда арнайы комиссия құрылған. Сол комиссияда талқыланып, ол кісілердің қандай қауіптілік деңгейінде жұмыс істеп жатқандарына байланысты үстеме ақы төленетін болады. Ал шаһардың бас санитарлық дәрігері Айзат Молдағасы міндетті анықтау үшін бүгінге дейін қалада 12555 адамға тест жасалғанын айтты. Алматыға тағы бірнеше мың экспресс тест әкелінген. Бұл тегін құрылғылар алдымен індетпен күрес жолында жүрген қызметкерлерге жасалады. Тағы бір айта кетерлігі, енді қала тұрғындары да үйде отырып-ақ осы тесттен өте алады. Олар созылмалы аурулармен диспансерлік тіркеуде тұрған азаматтар және үй жағдайында жедел респираторлық вирустық инфекциядан ем алып жатқандар. Осы вирусты жұқтырдым деген күдігі бар азаматтар да тест тапсырылады, дейді Айзат Молдағасымова. Бұл тесттен өту үшін алдымен көрсетілген мекенжайға өтініш тастап, сауалнаманы толтыруыңыз керек. Сіз белгілеген симптомдарға сәйкес іріктеу жұмыстары жүргізіледі. Көрсетілген белгілерге байланысты уақыт өткізбей сынама алынуы керек деген тұрғындар ғана тест тапсырылады. Ол үшін сол адамға алдын ала хабарлама жіберіледі. Көп адам шоғырланбау үшін әр адамға күнімен уақыт айтылады.